Саламатсыздар ма? Мен Тұрғанбек Қуаныш, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университеті жалпы медицина факультеті бірінші курс студенті боламын. Бүгінгі біздің қарастыратынымыз іш бұлшық еттері. Іш абдомен деп аталады, кеуде қуысы мен жамбастың аралығында орналасқан аймақ болып табылады. Ол жоғарыда төс сүйегінің семсер тәрізді өсіндісі процессус ксифоидус және де қабырға доғасы аркус касталистен, ал төменде шап сүйегінің көтеріңкісі понс пубис және де лигаментум ингвиналис шап байламынан, ал бүйір қабырғасында артқы қолтықтық сызықша линия аксиллярис постериормен шектелген болып табылады. Құрсақ қуысында орналасқан мүшелердің орналасу орнын және олардың топографиясын жете түсіну үшін біз іш аймағын шартты түрде екі горизонтальды сызықша арқылы үш қабатқа бөлеміз. Бірінші горизонтальды сызықша ол қабырғаралық сызықша деп аталады. Линия бикостариум 10-шы қабырғаның шеміршектерінің аралығында жүреді. Екінші линия биспинариум қылқан аралық сызықша деп аталады. Ол мықын сүйегінің жоғарғы қылқандарының аралығында жүретін сызықша болып табылады. Осы екі сызық арқылы іш аймағы эпигастриум жоғарғы іштік аймаққа, мезогастриум аралық іштік аймаққа және гипогастриум төменгі іштік аймаққа бөлінеді. Сонымен қатар бұл аймақтар іштің тік бұлшық етінің бүйір қапталында өтетін екі жақты вертикальды сызықша арқылы, яғни әрбір аймақ тағы үшке бөлінетін болып саналады. Эпигастриум бірінші регио эпигастрика жоғарғы іштік аймаққа, регио гипохондрика синистра сол қабырға асты аймаққа, регио гипохондрика декстра оң қабырға асты аймағына, регио умбиликалис мезогастриум осылай бөлінеді, яғни кіндіктік аймағына, регио абдоминалис латералис синистра іштің латеральды сол бөлігі, іштің латеральды оң бөлігі, регио абдоминалис латералис декстра. Ал төменгі бөлігіне келетін болсақ, ол регио пубика, яғни шаптық бөлікке, регио ингвиналис синистра эт декстра, яғни шаптың сол және де оң бөліктеріне бөлінеді. Жалпы ендігі іштің бұлшық еттеріне келетін болсақ, іш қуысының бұлшық еттері алдыңғы топ бұлшық еттері, бүйір топ бұлшық еттері және де артқы топ бұлшық еттері деп бөлінеді. Біз бірінші бүйір топ бұлшық еттерін қарастырамыз. Іштің бүйір топ бұлшық еттері жалпақтау келген, бір-бірімен беттесіп, қиғаш бағытта және де көлденең бағытта орналасқан бұлшық еттер тобы болып саналады. Бұл бұлшық еттер жалпақтау келген шандырлары немесе апоневрозды қабықшалары іштің тік бұлшық етінің қынабын құрауға қатысатын болып табылады. Бірінші бұлшық ет бұл іштің сыртқы қиғаш бұлшық еті, мускулюс обликус экстернус абдоминис деп аталады. Іштің бұлшық еттерінің ішіндегі ең бетке орналасқан бұлшық ет осы бұлшық ет. Бұл бұлшық ет төменгі 8 қабырғадан, яғни 5-12 қабырғалардан бастау алатын болып саналады. Осы жерден біз ескере кетуіміз керек, оның жоғарыға 5 тісшесі алдыңғы тісшеленген бұлшық еттің, яғни мускулюс сератус антериордың аралығынан бастау алады, ал төменгі тісшесі арқаның аса жалпақ бұлшық етінен, яғни мускулюс латизимус дорзидан тісшеленіп бастау алатын болып табылады. Және де олар қиғаш бағытта өтеді. Сөйтеді де іштің тік бұлшық етін құраушы апоневрозға ұласатын болып саналады. Бұл апоневроз іштің тік бұлшық етін қынабын құрауға қатысады және де дәл осы жерден линия альба іштің ақ сызықшасын құрауға қатысатын болып саналады. Апоневроздың төменгі бөлігі бұл мықын сүйегінің қырқасының сыртқы еріне барып бекитін болып саналады. Ал ортаңғы бөлігі бұл шап байлама лигаментум ингвиналияны құрауға қатысады. Ортаңғы бөлігінің шат қасағасының маңында екі аяқшаға бөлінеді, медиальды және де латеральды аяқша. Медиальды аяқша қасаға симфизіне барып бекиді, ал латеральды аяқша мына жерден айқын көрінеді. Ол туберкулум пубикум шат сүйегінің төмпешігіне барып бекитін болып саналады. Бұл аяқшалар арқылы анулюс ингвиналис суперficialis
шап өзегінің беткей сақинасы түзілетін болып табылады. Негізгі қызметі бұлшық еттің іш қуысындағы қысымды реттеу қызметін атқарады. Одан кейін бір жақты жиырылу кезінде тұлғаны қарама-қарсы жағына қарай бұрып, жамбас сүйегін бекем ұстаған жағдайда екі жақтық бөлігі бірдей жиырылғанда кеудені алға қарай тартып, мына омыртқа бағанасын алға қарай иілуін қамтамасыз ететін болып табылады. Келесі бұлшық ет іштің ішкі қиғаш бұлшық еті. Musculus obliquus internus abdominis деп аталады. Жалпақтау келген сыртқы қиғаш бұлшық еттің ішкі қапталында орналасқан бұлшық ет болып табылады. Бұлшық ет шап байламның 3/2 бөлігінен және мықын сүйегінің аралық ерінінен арқаның арқа кеуде шандырынан бастау алатын болып табылады. Және де қиғаш бағытта өтеді, желпуш бағытта өтеді. Артқы бөлігі вертикальды бағытта өтіп, мына төменгі қабырғалардың сыртқы бетіне барып бекитін болып табылады. Ал қалған бөлігі латеральды қапталында апоневрозға ұласады, және де іштің ақ сызығы мына жерде линия альбаны құрауға қатысатын болып табылады. Айта кету керек, іштің ішкі қиғаш бұлшық етінің апоневрозы шап өзекшесінің жоғарғы қабырғасын құрайды. Бұлшық еттің негізгі қызметі тыныс алуға, іштің қуысындағы қысымды реттеуге қатысатын болып саналады. Және бір жақты жиырылу кезінде сол жаққа қарай бұрады, яғни қай жақ жиырылса, сол жақ бүгілетін болып табылады. Келесі бұлшық ет іштің көлденең бұлшық еті. Musculus transversus abdominis деп аталады. Жалпақтау келген іштің бүйір топ бұлшық еттерінің қуыстыққа қараған бетінде көлденең орналасқан бұлшық ет болып табылады. Ол төменгі қабырғалардың шеміршектік бөлігінен және көкеттің қабырғалық бөлігінің тісшеленген бұлшық ет талшықтары аралығынан, сонымен қатар кеуде бел шандырынан және мықын сүйегінің қырқасының ішкі ерінінен шап байламның латеральды 3/2 бөлігінен бастау алатын болып табылады. Және де көлденең бағытта өтеді. Көлденең бағытта өткенде бұл да іштің тік бұлшық етінің қынабын құраушы апоневрозға ұласатын болып табылады, және іштің ақ сызықшасы линия альбаны құрайды. Сонымен қатар бұл да іштің ішкі қиғаш бұлшық еті секілді шап өзегінің жоғарғы қабырғасын құрайтын болып табылады, апоневрозы. Негізгі қызметі бұл да іштің ішкі қиғаш бұлшық етімен бірдей тыныс алуға қатысады, іш қуысындағы қысымды реттейді. Сонымен қатар қай жағы жиырылады, сол жаққа қарай тұлғаны бүгу қызметін атқарады, яғни бұрады.